Бүгінде жігіттер тобының әр мүшесінің жеке шығармашылыққа деген шабыты ерекше. Бұл жолы Айдар Тұрғанбек белсенді түрде бейнебаян таспалап үлгерді. Бірақ бойзбен тағдыры үшін алаңдайтын тыңдармандары неге тым тырыс? Бәлкім сері жігіттің клиптегі сыртқы образын мақтаудан қолдары босамай жатыр. Стиль керемет, әп-әдемісің, сәттілік. Жаңа клиптегі образын желіге жүктегені сол еді, Айдардың оқырмандары дәл осындай жағымды пікірлерді жарыса жазды. Иә, әншіні жігіттердің құрамынан көріп, көз үйренген тыңдарманның таңырқауы да орынды шығар. Өйткені түсірілім тобының да мақсаты серіні тың стильде таныстыру болған. Мүлдем топтан басқа нәрсе істегісі келді. Өзі басында айтты, мен топтағыдай емес, топтағыдай Айдар емес, басқа Айдар аламын деді. Сонымен енді мен бірден келістім, өйткені басқаша нәрсе маған ұнайды, жаңа нәрсе. Айдардың жаңаша образы жігіттер тобының өзге әншілерінде бейжей қалдырмаған. Дұрыс көрсету керек, көріну керек клипке түскен екен. Енді жігіттерде жүргенде де жаман киінген жоқ Айдар әрине, бірақ өзі неғаған екен, енді арнайы бір стилистермен ақылдасқан болу керек. Стилистер айтқан болу керек, осындай киім деп. Шамасы соның несімен киініп шықты. Ал Айдар жеке бейнебаян арқылы отбасы құндылығын сақтап қалудың түрлі жолдарын насихаттауды көздейді. Отбасыны сақтау, отбасыға азғандай болса да ой салатын нәрсе істегім келді. Қазіргі қоғамдағы үлкен проблеманың алдын алу ғой, енді кіші де болса да қоғамға әсерімізді тигізу.